Сәлем достар, Рухани Storytelling каналына қош келдіңіздер. Тауықтың неге ұша алмайтыны туралы әңгімелейтін боламыз. Бір заманда қарға мен тауық дос болыпты. Ол кезде қарға ақ түсті, ал тауық ұшатын құс екен. Жерді топан су басқанда кемеге екеуі қатар жайғасыпты. Топан су тарап, кемені шалдыратын мезгіл жетеді. Бірақ құрғақ жердің бар жоғын білу мүмкін емес еді. Нұх судың қаншалықты тарылғанын кім біліп келеді, дейді. Қарға, ықтияр етсеңіз, мен ұшайын дейді. Сен жемтікке үйіредің, өлексеге қызығып, қалып қойсаңшы. Маған сеніңіз, дейді қарға ант етіп. Ендеше кепілдікке не қалдырасың, дейді. Сонда тауық ортаға түсіп, қарға қимас досым, дос үшін екі қанатымды кепілдікке қоямын, дейді. Пайғамбар келседі, қарға көкке ұшады. Су тартылып біраз жер құрғапты. Топан суға тұншығып өлген аңдардың өлігі шашылып жатыр екен. Кемеден аш құрсақ шыққан қарға өлексені көргенде араны ашылып, уәдені ұмытып кетеді. Нұхтың күте-күте шыдамы таусылды. Іздеп кел, деп артынан сауысқанды жібереді. Ол да жемтік жеп қалып қояды. Үшінші жолы кептер ұшады. Ол зәйтін ағашына қонады. Ағашқа өлексенің қаны жұққан екен. Оның аяғы қанға тиіп қызарып кетеді. Кептердің аяғының қызыл болатыны осыдан деседі. Кептер зәйтін ағашының бір жапырағын тістеп кемеге оралады. Нұх кептерден, ана екеуінен хабар бар ма? Аман ба екен, деп сұрайды. Кептер, я, көрдім. Қарға өлген малдың басын сауысқан көтеншегін шұқып отыр, дейді. Нұх ыза болып, жегендері жемтік, ішкендері іртік болсын, дейді. Сол сәтте екі құс ұсқынсыз болып шыға келеді. Қарғаның ақ түсі қараға айналады. Өлексе көрсе қарға басын, сауысқан құйрығын шоқитыны осы оқиғадан сіңген әдет екен. Нұх кептерге, адалдығың білінді. Қарның ашса, адамның қолынан жемже, шатырына ұя сал, дейді. Қанатын кепілге қойған тауық Нұхқа келіп, қанатымды берші, деп өтінеді. Нұх, досың сені сатып кетті, ол келсін, сосын қанатыңды аласың, дейді. Осылайша тауық қарғаға сеніп қанатсыз қалыпты. Тауық әр мезгілде шақырғанда, қарға қанатымды қайтар, дейді екен. Сол кезде елдер ұйқыдан оянатын болыпты. Мұхаммед пайғамбар Миғражға ұшқанда үлкен қораз көріпті. Ол тәңірісін мақтап зікір айтады екен. Сахар мезгілде жерге түсіп, «Ей момындар, тұрыңдар, зікір айтқын сахарда, хаққа құлдық қылыңдар, нұр таратып жаһанға», деп шақырады екен. Оның даусын естіп, жердегі қораздар да шақырып жұртты оятады. Әз Хазірет Миғраждан келген соң ел жұртын жинап, «Тауық асыраңдар, сауабы мол». Тауық бар жерде үш бәле жоламайды. Жын-перінің шәрі келмес, сиқыршының дуасы өтпес, бақсының жыны жетпес, депті. Қораз шақырса, періштені көреді. Қарға қарқылдаса, шайтанды көреді деген ырым бар. Әрі қарай тауық туралы қызықты мәліметтер. Ешқандай үй жануары тауық сияқты жақсы зерттелмеген. Оларды еті мен жұмыртқалары үшін ғана өсірмейді. Тауықтың қауырсыны да пайда әкеледі екен. Бір тауық жылына 250-300 жұмыртқа әкеледі. Жыл сайын бүкіл әлемде 51 миллиард тауық жасанды түрде өсіріліп, өмірінің 42-ші күні өлтіріледі. Әр секунд сайын шамамен 1900 құс сойылады. Ал үй жағдайында өсірілетін тауықтардың орташа өмір сүру жасы 10 жыл. Тауықтың басқа құстардан айырмашылығы, олар ұша алмайды. Ғалымдардың айтуынша, мыңдаған жылдар бұрын олар мұндай қасиетке ие болған. Бірақ біраз уақыттан соң бұл қабілетін жоғалтып алды. Дегенмен кейбір тауықтар ұша алады, бірақ қысқа қашықтықта 10 метр. Бұл үй жануарларының жалпы саны адамдардан көп, 25 миллиард.
Оның еті кальций, калий, магний, темір, фосфор және В дәрумендеріне өте бай. Жүрек және қан ауруларынан зардап шегетін адамдар үшін пайдалы. Жыл сайын шамамен 567 миллиард тауық жұмыртқасы тұтынылады. Олардың 30-дан астам түрлі дыбыстан тұратын ерекше тілі бар. Тауықтар 100-ден астам адамның ерекшелігін есте сақтай алады. Осылайша өздеріне жамандық жасаған адамды бірден таниды. Есіңізде болсын, жаңа піскен жұмыртқаны суға салсаңыз, ол батып кетеді, ал ескіргені судың бетіне қалқып тұрады. Сенуге қиын, бірақ бұл құстар жер бетінде өмір сүрген ең ірі жыртқыштардың бірі. Тринозаврдың ұрпақтары. Олар қараңғы жерде жұмыртқа салмайды. Жұмыртқалау уақыты келіп тұрса да, таң атқанын күтеді. Бұл үй жануары Франция елінің ұлттық символы болып саналады. Тауық кукарику деп шақырғанда не айтқысы келгенін білесіз бе? Егер шумер тілін білген болсаңыз, оп-оңай түсінер едіңіз. Ки деген шумер сөздігінде яғни қайда дегенді білдіреді. Уга деген қарға деген мағынаны білдіретін идеограмма екен. Ол кезде барлығы таңбамен немесе иероглифпен бейнеленген. Риху bird breeder, яғни құстың жүні, қанаты, тұқымы деген мағынаны білдіреді. Енді таңбаларды қосып оқып көрейік. Ку, уга, риху. Шумер тілінде де екі дауысты дыбыс қатар келсе, біреуі түсіп қалады. Яғни и дыбысы мен у дыбысы қатар келгенде, и дыбысы түсіп қалады. Сонда куга риху сөзі шығады. Мағынасы қайда қарға қанатым. Менің каналыма тіркеліп, қолдауларыңызды сұраймын.